Мен қатарда жауынгер Ерғазы Ажат Алматұлы. Қазақстан Республикасы қарулы күштер қатарына 2021 жылдың сәуір айында Қызылорда облысы Шел ауданы әскери военкоматынан шақырылдым. Қазақстан Республикасы қарулы күштері әскери әуе күштерінің Ақтау қаласында 3103 әскери бөлімінде материалдық техникалық қамтамасыз ету ортасында аға маман жүргізуші лауазымында қызметінде өткерудемін. Отан алдындағы борышымды атқару барысында патриотизм, батылдық, жауынгерлік достастық, жауапкершілік және әскер тәртіп қатар сияқты ұғымдарды терең түсіне білдім. Елімізде әскер қатарын толықтыруға дайындалып жүрген еліміздің азаматтарын отан алдындағы борышын өтеуіне, әлемде және шетелде орын алып жатқан өзгерістер кез келген азаматтың отан алдында бірінші парыз деп ойлаймын. Өз елін ақ найзаның ұшымен, ақ білектің күшімен қорғау қасиетті міндет екенін айта кеткім келеді.